Ал енді жайма шуақ жаңалық. Олимпиада өтіп жатқан Токиода танымал жапон әншілері біздің музыканттармен бірігіп қазақ әндерін шырқады. Екелдің өнерпаздары қосылып айтқан көзіңнің мөлдірінай әні YouTube желісіне жүктелген бейнероликте екелдің көркем табиғаты мен көне дәстүрлері көрсетіледі. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясының әртістері мен жапон өнерпаздары екі халықтың ұлттық аспаптарын пайдаланған. Композицияның мақсаты халықтар арасындағы байланысты нығайту.